Халел Ғапбасов, Алаш қозғалысы жетекшілерінің бірі, публицист, физик-математик. Алаш үні Сарыарқа газеттерінің негізін қалаушылардың бірі. 1910-1915 жылдары Мәскеу университетінде оқыған. 1918 жылы Алаш автономиясын құру туралы Сталин мен телеграф арқылы келіссөз жүргізеді. Халел Ғапбасов Алашорда үкіметінің мүшелігіне Семей облысынан сайланған. 1924 жылы Абайдың қайтыс болғанына 20 жыл толуына байланысты Семейде өткізілген жиында баяндама жасайды. 1930 жылы қуғынға ұшырап, Абайдың баласы Тұрағұлмен бірге жер аударылды. Халел Ғапбасов 1931 жылы Мәскеу түрмесінде атылған. Контрреволюциялық топқа қашан қосылдың? Мен ешқандай контрреволюциялық топта болған емеспін. Қашан қосылдың? Шыныңды айт! Мен Сталин жолдаспен келіссөз жүргізген Алашорданың өкілімін. Біле білсең, большевиктер бізге кешірім берген. Большевиктер кешірім берген дейсің, ә? Кешірім берген дейсің, ә? Едішім бе? Шындығыңды айтасың ба, жоқ па? Айтасың ба, жоқ па? 1888 жылы Семей өзі Шаған болысындағы Ахметжанның отбасында дүниеге ат ұстары келді. Жақсылығына ақ сарбас атаған отағасы лекіген қуанышын жасыралар емес. Халиолла деп азан шақырып ат қойған бұл нәресте Алаштың асыл азаматының бірі, болашақта ұлт кеңесі төрағасының орынбасары атанатын Халел Ғапбасов еді. Кейбір мәліметтер Халелдің шығу тегін татармен байланыстырып, тобықты руына сіңген төлеңгіттер деп көрсетіп жүр. Мұндай деректердің кездесуі көбіне көп Халелдің мемлекеттік саяси басқарма тергеушілеріне берген жауабынан туындаса керек. 1928 жылы 28 қазанда тергеушілерге берген жауабында өзі жайлы Халел былай дейді. Арғы ата тегім татар, ұста болған. Осыдан 200 жыл бұрын Шаған болысына көшіп келген. Ғапбасовтарды тобықты руына қарасты адамдар төлеңгіт есебінде кірме етіп алған. Төлеңгіт бұл қоғамдық жік, сұлтандар мен төрелердің қызметшісі ретінде қалыптасқан. Менің ата-бабам сондай кірме дәрежесінде өмір сүрді. Дегенмен қайраткердің бұл жауабына күмәнмен қарауға толық негіз бар, өйткені 1926 жылы 15 наурызда өз қолымен толтырған анкетада Халел ұлтым қазақ, руым тобықты деп көрсеткен еді. Жалпы Халел біз айттық оқыған азамат, білімді азамат болған, және бұл мына ру, шежіре туралы өте жақсы білген. Сондықтан бұл өзін төлеңгіт жана кірме есебінде есептеуін себебі, яғни төлеңгітті білеміз тарихтан, ол ешқандай ру тайпалардың құрамына кірмейді, тарақтылармен бірге жаңағы мына хан сұлтандардың, орда әскерлерінің солардың күтушісі ретінде, төлеңгіттер қызметшісі ретінде болған ғой. Сондықтан ол жаңағы өзін сол кірме есебінде алған. Ол кісі өзінің жаңағы осылай нақты руын айтпау себебі, сол өзінің жаңағы ұрпақтарына кесірі тимесін деген ниеттен де біз солай дәлелдеп шықтық. Халел Ғапбасов мектеп табалдырған 1898 жылы аттады. 1898-1901 жылдары орыс қазақ мектебінде бастауыш білім алғаннан кейін 1901 жылы Семей ерлер гимназиясына қабылданып, 1909 жылы көктемде ол осы мектепте толық 8 сыныпты бітіріп шығады. Оқу аяқталғаннан кейін жылға жуық Семей уезінің Сейсен болысында бала оқытып, ұстаздық етеді. Дегенмен білімге құштар, арманы асқақ жанның қай кезде де шолғаны қиыр, көздегені алыс болатыны белгілі. Міне Халел де сондай жан еді.
Оның мақсаты орыс мәдениетінің орталық қалаларында білім алып, рухани толысып, өсіп жетілу болды. Міне осы мұрат жас өренді Мәскеуге дейін жетелеп апарды. Осылайша Халел Ғаббасұлы 1910 жылы Мәскеу мемлекеттік университетінің заң факультетіне қабылданды. Алайда 1911 жылы студенттер ереуіліне қатысқаны үшін оқудан шығарылады. Қайсар мінезді ол мойыған жоқ, тиісті жеріне арызын өткізіп, студенттік құқығын қайта қалпына келтірді. Бірақ заң мамандығын игерсем деген Халелдің алдынан тағы бір тосқауыл шықты. Себебі Семей патшалық жандармериясы қазақ жастарының заңгер мамандығын алуына қаржы бөлуді тоқтату туралы шешім қабылданған еді. Өмірдегі алғашқы сынағымен бетпе-бет келсе де, жас Халелдің сағы сынған жоқ. Заң факультетіне стипендия бөлінбейтін болған соң, ол 1911 жылы Мәскеу университетінің физика-математика факультетіне ауысады. Осында оқи жүріп, түрлі саяси қозғалыстардың сырына қанығып, мәнін түсінді. Өзі тектес студент жастармен қазақ елінің болашағы жайлы пікірлер жарыстырады. Елді ағартудың, құқықтық сауатын көтерудің ауадай қажеттігін түсінеді. Осылайша саналы түрде өзін болашақ саяси майданға әзірлей бастайды. 1916 жылы Халел Ғаббасов Петроградтағы уақ қарыз ісі бойынша орталық басқарма статистика қызметінен бас тартып, уақ қарыз беру ісімен айналысатын мемлекеттік банктың Семей бөлімшесіне инспектор болып орналасады. Халелдің жедел түрде елге оралуының бірнеше объективті себептері бартын. Біріншісі, аталған білімін Петроградтағы жұмыс тәжірибесін алаш пайдасына жаратудың сәті түсті деп ойласа, ендігі бір жөні 1916 жылғы патша жарлығы және соған байланысты Семей өңірінде бас көтеріп жатқан көтерілістерге басу айту, елді сабырға шақыруды көздеді. Бұл мәселеде ол Әлихан Ахметтер ұстанған ымыраға келу көзқарасын құптап, елін орынсыз қан төгістен аман алып қалуды ойлады. Жұрттың ашу ызасын ақылға жеңдіруіне ықпал ету, патша жарлығының түп астарын тарқатып түсіндіру үшін ел арасындағы насихат жұмыстарына бел шешіп кірісті. Халелдің осы атқарған істерін, ұстамды мінезімен салмақты болмысын Алаштың ағиқ ақыны Сұлтан Махмұд Торайғыров таныстыру атты поэмасында анық та дәл бейнелеген. Жас жігіт университеттен оқып шыққан, халыққа қызмет парыз деп миын ұққан. Алданбас алыс болжар алдан көрер, болса да оған мәлім жерге тыққан. Айлаға қарай біліп, айла құрғыш, табады қайдан болса содан ілгіш. Бір іске тура план құруында, деуге болар Семейде осы білгіш. Бұл бір өлеңмен жазылған мінездеме сияқты. Айтып түсіндіріп жатыр. Бір бастаса қазақты осы бастайды. Жаңа жолға апаралады осы. Қазақтың көсегесін көгертетін әділ, өзі шыншыл, өзінің көзі көкірегі ашық адамдар осылар деген нәрсені айтқысы. Бұл 1917 жылдың аяғы мен 18 жылдың басында небары 1-2 айдың ішінде жазылған дүние. Өзі басылмай ұзақ жатты, тіпті көзі тірісінде бұл жарық көре алған жоқ. Таныстыру 1933 жылы тұңғыш рет Қызылордада шыққан Сұлтан Махмұттың жинағында жарық көрді. 1916 жылғы патша жарлығы ала келген бүлік енді саябырсып, ел арасындағы қиқу үн толастаған шақта ақпан төңкерісі бұрқ ете түсті. Саясат жөнінен алғыр Халел 1917 жылғы ақпан төңкерісі орнағаннан кейін ширығып, мазасыздана бастады. Бірақ оның бұл мазасыздануы бекер еместен. Төңкеріс әкелген бостандық лебін сезінген ол алаш елінің теңдігін алар, кеткен есесін қайтарар сәті туды деп есептеді. Саяси бағытта бұрынғыдан да екпінді әрекеттерге барып, рухани ағарту, үгіт насихат шараларынан тікелей іс әрекеттерге көшу керек деп түсінді.
1917 жылдың 9 қарашасында Алаш партиясының Семей облыстық комитетінің жиыны өтеді, құрметті төраға болып Әлихан Бөкейхан сайланады. Ал атқарушы төраға болып Халел Ғапбасов. Ал мүшелікке сол кездегі Ахметжан Қозыбағаров, Райымжан Мәрзиеков, Әлімхан Ермеков тәрізді тағы басқа алаш қайраткерлері енген. Семей облыстық қазақ комитеті осында өзінің алғашқы шешімдерінің бірі Алаш қаласы мәселесінде. Мысалы, мынау Семейдің солтүстік жағалауы бұрын ежелден Заречная Слободка деп аталып келген, соны тұңғыш рет Алаш қаласы деп жариялап жіберді. Халел Ахметжанұлын уақытша үкімет Түркістан комитетінің құрамына да енгізген еді. Алайда Халел мұнда айтарлықтай жұмыстар атқара қойған жоқ, өйткені оның көксегені ұлттық мүдде еді. Ол тізгін шылбыр Алаштың өз қолында болғанда ғана қазақ қауымының мәселесі түбегейлі шешіледі деп санады. Осы тұрғыдан Әлихан Бөкейхан ортаға қойған ұлттық партия құру, төл үкіметті жасақтау идеясын батыл қолдат және сол саяси мақсат жолында негізгі тұлға ретінде әрекет етті. Айналасы аз уақыттың ішінде Халел Ғаббасовтар тоқтап қалған земство жұмысын қайтадан жаңғырту, Семей облысында қазақ комитеттерін құру, Алаш партиясының облыстық өкілдігін жасақтау, Алаш партиясының бағдарламасы мен ұлт кеңесінің платформасын әзірлеу секілді қыруар шаруаларға белсене кірісті. 1917-1918 жылдар ішінде Семей облыстық қазақ комитет төрағасының орынбасары, облыстық земство басқармасының мүшесі, Алаш партиясы Семей облыстық комитетінің төрағасы, Семей облыстық жер басқармасы төрағасының орынбасары қатарлы жауапты міндеттерге тағайындалуы, оған қоса Алаш жұртының мемлекет күйі қаралған екінші жалпы қазақ құрылтайында қаржы және ұлттық милиция мәселесі бойынша негізгі баяндама жасауы Халел Ғаббасовтың саяси күрестегі орнын анықтап берді. Ол Ресей үлкен құлдырауды бастан кешіріп, жалпы халықты анархия үрейі билеп тұрған сәтте ел жұртты аман сақтау үшін халық жасағын құру керек деген ұсыныс білдірді. Әрі осы мәселенің мән-жайы мен шешілу жолдарын талдап көрсетті. Халел Ғаббасовтың осы кезеңдегі ел ісіне сіңірген үлкен еңбегі жаңағы съезде келелі үш мәселе бойынша баяндама жасауы. Ол елдің автономиялығы, одан кейін қазақ милициясын құру туралы және елдің кеңесін құру туралы үш мәселені біріктіріп, бір үлкен баяндама жасайды. Бұл мәселенің барлығы бұрын айтылмаған, қазақ өмір үшін, қазақ қоғам үшін бұның барлығы тың тақырып болатын. Халелдің кемеңгерлігі, іскерлігі және білімділігі мен осы жерде көрінеді. Қаржы қаражат жағынан айтарлықтай тәжірибеге ие Халел кезекті міндеттерінің бірін қазақтар арасында серіктестік жұмысын жолға қоюмен байланыстырды. Өзі бас болып, халыққа түсіндірудің нәтижесінде 1917 жылдың 18 қыркүйегінде серіктестік құрылды. Бұл туралы Қазақ газетінің 1917 жылғы 204 нөмірінде мынадай хабар жарияланған болатын. Инспектор Халел Мырза Ғаббасұлы өзі келіп, қазақтар жиналып кеңесті. Серіктестіктің түп сомасы 3000 болмақ. Мұны банк бермек. Кредит бір серікке 200 сомнан аздық қылмайды. Залог салғандарға 500-ге шейін ашылады. Бұл күнгі мәжіліске председатель қылып, жиылған әлеумет Халел Мырзаның өзін сайлады. Серіктік жайын кеңесіп болғаннан кейін правление мүшелері сайланды. Бұлар Құнанбай Мұздыбайұлы һәм Мұстақым Малдыбайұлы Омар Мәсімкенұлы. Халел құрған уақ қарыз серіктестігі көптеген өнегелі істерге мұрындық болды. Әсіресе Абай, Сарыарқа қатарлы Алаш ұранын әспеттеген басылымдар осы серіктестік тарапынан қаржыландырылды. Халел Ғаббасов сонымен бірге Сарыарқа басылымына редактор да болды. Аса маңызды саяси тақырыптарда жазған оның мақалалары журналдың ажарын ашып, Алаштың қайсар рухын сездіретін. 1917 жылдың маусым айында Сарыарқа газетінің жарыққа шығуы осы Халел Ғаббасов, Райымжан Мәрзиековтердің күшімен ұйымдастырылып жарыққа шықты. Сарыарқа газетінің жазылып қойылған Алаш партиясының орталық комитетінің органы деп.
Алашорда құрылған 1917-1920 жылдар нағыз қиындыққа толы тар кезең еді. Бұл жалпақ Ресей даласын әртүрлі үкіметтер мен күштік құрылымдар бөліп алып дара билеуге ұмтылып жатқан тұс болатын. Сондықтан санаулы минуттарда қабылданып отырған әрбір шешім ондаған жылдардың жүгін арқалайтын аса салмақты және күрделі шешімдер болды. Мұндай сын сағаттарда алаш көсемдерінің тек ерік жігері ғана сыналып қалған жоқ. Саяси қырағылықтары мен көрегендіктері де безбенге түсті. Бірақ Халел Ғаббасов бел ортасынан табылатын бұл сынақта алаш көсемдері еш ағаттық жіберген жоқ. Алашорда автономиясының саяси және территориялық тәуелсіздігін ресми түрде бекіту үшін әртүрлі үкіметтермен келіссөздер жүргізу толастамады. Сондай келіссөздердің бірі кеңес үкіметімен арадағы арбасу болатын. Ресей халықтардың құқықтары туралы халық комиссарлары шығарған белгілі ереже бүгінге шейін ұлт мәселесі бойынша Совет үкіметінің негізгі қызмет жобасы екенін білесіз. Үшінші, Советтер съезі осы ережені құптайды. Өзіңіз бізге тапсырып отырған жалпы қазақ-қырғыз съезінің қаулысы да түгелмен жоғарғы жобаға лайық. Бірақ жалғыз ақ шарт қоямыз. Болғандай шарт? Әрбір тұрмысы, салты басқа халықтары жергілікті советтермен қосылып, автономия, федерация алу құқы, басыбайлы бөлініп кету секілді ұлт ниеттерін жарыққа шығаруға съез шақыратын комиссия құруға тырысу керек. Жалпы қазақ-қырғыздың өкілдері тез қамданып, ыңғайлы уақытта өткізбей, жергілікті советтермен бірігіп, әлгіндей комиссияны құрар деп ойлаймыз. Біз Алашорда автономиясының саяси және территориялық тәуелсіздігін ресми түрде мойындауларыңызды сұраймыз. Иә. Сонымен қатар Алашордаға байланысты түрмеге қамалғандар босатылсын және оларды қудалау тоқтатылсын. Алашорда күшпен таратылып, алаш қайраткерлеріне рақымшылық жарияланғаннан кейін Халел де кеңес үкіметінің ісіне араласты. Қайраты қайтпаған, алапаты аласармаған Халел мұнда жүріпті елдік мүддені батыл қорғай білді. Олай дейтініміз 1921-1923 жылдары Халел Ғаббасов Қазақ АКСР орталық атқару комитетінің жанынан құрылған Ақмола және Семей облыстарын қабылдап алу жөніндегі төтенше комиссияның мүшесі болды. Осында жүріп қазақ территориясының түгенделуіне қызмет етті. Сондай-ақ губерниялық атқару комитеті жер бөлімінің меңгерушісі, Қазақ АКСР жоспарлау комитетінде төралқа мүшесі, ғылыми қызметкер, сектор меңгерушісі қатарлы жауапты қызметтерде де тер төкті. Бірақ Алашорда үкіметінің жоғары лауазымды басшысы әскери жобасын жасаған тұлға ретінде Ғаббасовты алда ауыр жаза үкімі күтіп тұр еді. жылы тұтқынға алынғанмен қылмыс құрамы табылмай босатылса, арада 2 жыл өтер өтпестен 1928 жылы тағы да қамауға алынды. Бірақ бұл жолы оған қайта шығу бұйырмаған еді.